Елордалық Барыс құрлықтық хоккей лигасының 8-ден 1 финалында тракторға есе жіберді. Осыған дейін өткен ойын үшін отандастарымыз 2-1 есебімен алға шығып тұреді. Төртінші ойын өз жерімізде өткенімен де қонақтар басымдық танытты. Челябинстен келген хоккейшілер екінші кезеңде есеп ашты. Алайда Барыс ойын аяқталуға жақын қалғанда тараз басын теңестірді. Шайба авторы Найджел Доуз. Бірақ тең есепті Барыс жігіттері ұзақ ұстай алмады. Қонақтар есіктен кіріп төрге озды. Қорытынды нәтиже 1-2. Ал жалпы текетіресте есеп теңесті. Астаналықтар келесі ойынын 2 наурыз күні сырт айдында өткізеді. Келесі айналымға өту үшін қазақстандық командаға тағы да 2 ойында жеңіске жету қажет.